Екі ағайынды ғибратты оқиға. Екі ағайынды бірде ренжісіп қалыпты. Ағасы інім келіп кешірім сұрар деп күтіпті. Ол келе қоймайды. Шыдамаған ағасы інісіне келеді. Сөйтсе інісі де сағынып жүр екен. Ағасын көре салып құшақтап жылап жіберіпті. Сонда ағасы: "Сен кішісің ғой, неліктен бірінші болып келіп кешірім сұрамадың?" дейді. Сонда інісі: "Жаным ағатайым, кім бірінші болып кешірім сұраса, сол мол сауап алады деуші еді. Сол сауапты өзіме қимай, сіз алтыншы деп тосқан едім," деп жауап беріп жатып көзінің жасын сүртіпті. Қадірлі Керек арнасының көрермендері, егер де ренжіп жүрген болсаңыз, бірінші барып кешірім сұраңыз. Таудай сауаптан қапы қалмаңыз.